Құрметті ақ жаулықты әжелер, асыл аналар, ардақты апайлар, қылықты қарындастар. Сіздерді 8 наурыз халықаралық аналар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Көктемнің алғашқы шуақты мерекесі қарсаңында сіздерге зор денсаулық, мол бақыт тілейміз. Шаңырақтарыңыз бен өмірлеріңіз жылулыққа толы болсын. Табиғат әсемдігі шалып берсін. Көктемнің бастамасы өмірлеріңіздегі өте қалаулы және әдемі оқиғалар бастамасы білдірсін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Нұрын төккен күндейсің, жылытатын жеріңді, хош иісті гүлдейсің, көркейтетін төріңді. Таудан аққан бұлақтай, мөлдір сенің мінезің, жайқаласың құрақтай, ару анам бір өзің. Шықсаң да қиял жетпес қиял. Анашым алақанын аялы, көңілім бар бәйтеректей саялы, барлық адам теріс қарап кеткенде, анам ғана құшағын кең жаяды. Өлсем әлі, бой жетемін үмітпен, арылтамын қорқыныш пен күдіктен, күлімсіре күлімдей өз анашым, жақсылықты тілейді қызың шын жүректен. 8 наурыз.